Биыл Еңбекші ауданында халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында 44 көпқабатты тұрғын үйдің ауласы абаттандырылады. Ал жеке секторда 12 кешенді балалар ойын және спорт алаңшалары орнатылады. Сондай-ақ 8 ашық спорт алаңшасын орнату, 5 гүлзар салу, 200 көшені жарықтандыру жоспарланып отыр. Нұрлы жер бағдарламасы аясында тұрғындардың келісімімен 28 көпқабатты үйге қасбеттерін реттеу, әрлеу және 7 көпқабатты тұрғын үйге күрделі жөндеу жүргізіледі. Қазір мердігер мекемелерді анықтау мақсатында конкурс жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, аудан аумағын абаттандыру жұмысына 1 миллиардтан астам қаржы қаралған. Бұл жұмыстарға бюджеттен 1 миллиард 300 миллионға жуық қаржы қаралып отыр. Одан бөлек салауатты өмір салтын қалыптастыру, бұқаралық спортты дамыту мақсатында аудан аумағында 8 елді мекенде ашық спорт алаңшаларын, яғни кіші футбол ойнайтын, баскетбол, волейбол түрлерін, спорттың түрлерімен айналысатын спорттық алаңшалар құру жоспарда бар. Бұл жұмыстарға бюджеттен 343 миллион қаржы қазір көзделіп отыр. Сонымен қатар ауданда жауын шашын кезінде су алу қаупінің алдын алу мақсатында 8 көшеде 9 шақырым ирригациялық арық салуға 122 миллион теңге қаржы бағытталып отыр. Одан бөлек қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 200 көшені жарықтандыру жоспарланған. Қала тұрғындары мен қонақтарына жайлы орта қалыптастыру мақсатында қала ішінде 2 шалғай орналасқан елді мекендерде 3 гүлзар салынады. Бұл жұмыстарға бюджеттен 562 миллион теңге қаралып отыр.